Сәлем достар, бүгін біз әйел болып туу қылмыс саналатын 10 мемлекетті айтатын боламыз. Әйелдердің бұл мемлекеттерге бармағаны дұрыс. Бұл мемлекетте әйелдерді тіпті адам ретінде қабылдамайды. Қазір 21 ғасыр әйелі бұл өзіне сенімді, өмірде өз орнын тапқан, әдемі, дені сау әйелдер. Бірақ 3 миллиард толықтырып тұрған әйелдердің көбі жаман жағдайда өмір сүреді. Статистика бойынша әйелдердің өмір сүру үшін ең қолайсыз деген 10 мемлекетті айтатын боламыз. Бірінші, Ирак. Америкалықтар жағынан Сардан Хусейннен бөлек шыққаннан соң, әйелдер үшін ең жаман мемлекетке айналды. Зиян беру дәрежесі араб мемлекеттері ішінде бірнеше жылдар бұрын өте жоғары болса да, бұл жер қазіргі таңда өте төмен. 2014 жылдың ақыры ислам соғысушылары Иракта 150 әйелді өлтірді. Пакистан бұл елдің әйелдері де, ер адамдарын да күнәсі үшін әйел жазаланады. Бұл елде әйелдер зорлық-зомбылық құрбандары және мемлекетте бұған байланысты заң жоқ. Бұған әйелдердің 90% жолығады екен. Үндістанда әйелдер вирустарды жұқтыру дәрежесі бойынша 39%-ын құрап отыр. Үндістанда әйелдердің 70%-ы отбасыдағы зорлық-зомбылықтың құрбандары. Әйелдерге байланысты қылмыс әр 3 минут сайын болады екен. Әр 29 минут сайын әйелдер зорлық-зомбылық құрбандары болады. Өткен ғасырда 50 миллион қыз өлтірілген және 100 миллион қыз адам саудасы құрбандарына айналған. Шамамен 50% қыздар 18 жасқа дейін тұрмыс құрады. Сомали астанасында соғыстан кейін әйелдерге деген қарым-қатынас тіптен өзгерген. 4 және 15 жасқа дейінгі қыздардың 95% зорланады. Парламентте әйелдердің 7,5% бар. Әйелдердің 9% ғана ауруханада босанады екен. Мали. Дүниедегі ең кедей саналған Малиде әйелдер зорлық-зомбылық құрбандарына айналған және қыздар кішкентай кезінде тұрмысқа шығуға мәжбүр. Көптеген қыздар осының салдарынан жүктілік кезінде және туып жатып қайтыс болады екен. Гватемала. Мұндағы бейшара әйелдер түрлі зорлық-зомбылықтар құрбандарына айналған. Тіпті оларды атауға да келмейді. Судан мемлекетінде көптеген әйелдерге байланысты заңдар қойылған. Сонда да кейбір аймақтарында бұл жағдай мүлдем өзгермеген. Зорлау 2013 жылдан кейін миллиондаған әйелдердің өліміне алып келді. Конго Демократиялық Республикасында ар-намысқа тию көптеп белең алған. 57% жүкті әйелдер некесіз сәбиді дүниеге алып келеді екен. Орташа Ауғанстан әйелі 45 жасқа дейін өмір сүреді. Ауғанстанда тұрмысқа шыққан қыздардың жартысы 16 жасқа дейінгі жасөспірімдер. Сол себепті көбінесе қыздары туып жатып қайтыс болады және олар мемлекеттер арасында аналардың көз жұмуы бойынша алдыңғы қатарда. Чадта әйелдердің мүлдем ешнәрсеге құқығы жоқ. Некелесу жасы 11-12 жас. Чадта тұратын судандық әйелдер зорлық-зомбылыққа өте жиі кездеседі. Достар, сол себепті осындай тәуелсіз елде тұрып жатқанымызға Аллаға шүкіршілік етейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Достар, тағы да осы секілді видео шыққанын қаласаңыз, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.